Алматы Энергосбыт қызметтерінің ақысын ЖК қалай төлейді? Kaspi KZ мобильді қосымшасында өзіңіздің компанияңыз үшін Алматы Энергосбыт шоттарын төлей аласыз. Іздеу жолына мынаны енгізіңіз: Алматы Энергосбыт заңды тұлғалар. ЖСН және Алматы Энергосбытпен жасалған шарттың нөмірін көрсетіңіз. Соманы енгізіңіз. Егер берешек бар болса, ол енгізу жолында автоматты түрде пайда болады. Төлеу тәсілін таңдаңыз. Дайын. Сіз өзіңіздің компанияңыз үшін Алматы Энергосбыт қызметтерінің ақысын төледіңіз. Осыдан кейін төлемдер қызметінің тарихында төлем туралы түбіртек пайда болады. Оны смартфоныңызға орнатылған кез келген бағдарлама арқылы жіберуге болады. Келесі айда ЖСН мен шарттың нөмірін енгізу қажет емес. Деректер автоматты түрде толтырылады. Жаңа түбіртек жаңа айдың 20-сынан кейін төлемдер қызметінде пайда болады.